Көргенің мен түсінгеніңе қуана білу табиғаттың үлкен сыйы. Адамды естігені мен айтқаны қалыптастырмайды, еңбегі мен әрекеті қалыптастырады. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Ақиқат тәжірибе сынынан өте алатын нәрсе. Ғылым қоршаған әлемнің барлық құбылыстарын жүйелеу арқылы жинаған адамзат ойының көп ғасырлық жұмысы. Қиял күші барлық нәрсенің негізі. Сіздің күтіп тұрған көркемдік фрагменті секілді. Қиял күші білімнен де маңызды. Ойынның ережелерін жақсы меңгеріп ал. Сонан кейін барып, басқалардан жақсы ойнауды бастау керек. Шынайы өмірге қатысы бар математика заңдылықтары сенімді емес. Ал сенімді математика заңдылықтарының шынайы өмірге түк қатысы жоқ. Сіз бірдей көзқараспен ойлау жүйеңізді өзгертпесеңіз, туындаған проблеманы ешқашан шеше алмайсыз. Кітаптан тауып алатын нәрсеңізді ешқашан есте сақтамаңыз. Менің кабинетімде бір шкаф бар. Оның ішінде менен де артық білетін энциклопедиялар жатыр. Бірақ Нобель сыйлығын шкаф емес мен алдым. Адам естіп білгені арқылы ғана жетілмейді. Еңбек пен іс-әрекет үстінде қалыптасады. Мен еш уақытта еш нәрсе үйретпеймін, тек қана олардың оқуы үшін жағдай жасаймын. Сұрақ қоюды доғарма өте маңызды. Әуесқойлық адам баласына кездейсоқ берілмеген. Саусақ аспанға көтерілгенде, ақымақ сол саусаққа қарайды. Егер бақытты өмір сүргіңіз келсе, адамдар мен нәрселерге емес, мақсатқа тәуелді болыңыз. Дін, өнер және ғылым бір ағаштың бұтақтары. Қолайлы мүмкіндік қиындықтар мен мәселелердің арасында жасырынып жатады. Көру мен түсіну қуанышы табиғаттың ең тамаша сыйы. Ақшаға сатып алуға болатын дүниелер өмірдің кереметтері емес. Дүниеде екі нәрсе шексіз. Бірі ғалам, екіншісі адамның ақымақтығы. Бірақ біріншісіне күмәнім бар. Фантазия білімнен маңыздырақ, өйткені білімнің шегі бар. Адамдардан қате түсінігін бөлшектеу менің атымды бөлшектеуімнен де қиын. 6 жасар балаға бір нәрсе түсіндіре алмай жатсаңыз, демек ол нәрсені өзіңізді түсінбегенсіз.